құрметті диқандар, мынау Саката фирмасының Spanish Medallion деген пиязы. Бұл пияз мына егілгеніне уже 40 күн болды. Бұл жерде отопление жоқ, көріп тұрғаныңыздай. Бұны жаңа егерде бұны алып, кейін қайтадан жаңағы жерге қондырамыз. Бұның преимуществосы жаңағы, бұның несі? Бұл қазір өте төзімді, жаңағы ыстық, неге суыққа да төзімді, кейін өнімділігі өте жоғары бұның. Spanish Medallion деген мынау гектарынан қазір осы біздің жаңағы Таразда, Қордайда 110 тонна, 120 тоннаға дейін алып жатыр. Біздер енді осы бір жаңағы бір сортқа қарап тұрмастан, әр түрлі сорттарды әр жылы егіп, тексеріп, осы елге жақсы, қолайлы, ауруға төзімді, өнімділігі жоғары сорттарды таңдап отырудамыз, Құдай қаласа. Мынаны биылға егіп, жаңағы өзіміздің басқа гибридтермен, жаңағы ел егіп отқан гибридтермен салыстырып, биыл өнімділігінің көрсетпекшіміз, Құдай қаласа. Бұның да бәрін үстіп көрсетіп отырамыз, Құдай қаласа. Бұның жаңағы егерден кейін жаңағы обязательно фунгицид шашылады. Жаңағы дейді, анау тамыр жүйесі шіріп неғымау үшін біз бір рет обработка істеп қоямыз. Сонымен жаңағы осы айдың мына соңдарында уже егіледі, Құдай қаласа. Уже бұл тексерілуден өткізілген бұл. Бірақ біздің оңтүстікте мынау енді егіліп жатыр. Биыл сіздерге оның көрсетеміз өнімділігіне. Бұның өнімділігі өте жоғары.